Әмин. Еліміздің ағасы, еліміздің жағасы болып жүрген, қандастарға қорған болып жүрген ел басымыз аман болсын. Көненің көзіндей, даланың сөзіндей болып жүрген біз сияқты қариялар аман болсын. Гүл бәйшешектей қаптап өсіп келе жатқан біздің болашағымыз мына жастар аман болсын. Бүгінгі үлкен мерекенің куәгері, айыпкері, менің жақсы көретін інім Бауыржаным аман болсын. Осы жерін бір қайталап айтасаңыз. Ал енді осы бір әдемі жиында 2.25 деп жатырмыз Бауыржанымызға. Өзінің бір жеке үніменен, ешкімге ұқсамайтын әніменен, өзіндік жолымен келе жатқан ол біздің Бауыржан інім айналайын. Сен бақытты бол. Келесі жылы Құдай қаласа мен 80, осы 3-4 айдан кейін. Сен 50 деген не біз үшін мысалға? 29 жас кіші кезің баласың ғой. Сондықтан болашағың алда, әрқашанда өнердің жолы ауыр, бірақ содан талмай қызмет ете бер халқыңа. Әумин. Ескендір көке, жақында бір хабар естідім ұзын құлақтан. Мына түкірік қымбаттайды деп жатыр дейді. Сондықтан мына балдарға сол түкіріп қымбаттамай тұрып бір-екі түкіріп жіберіңіз кәнеке. Кәнеке, аш аузыңды аш. Кеп қанықшы. Дарига, Дарига, Дарига.